Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы. Бүгін елде барлық блок бекеттері ашылды. Жалпы Қазақстан бойынша 400-ге жоқ бекет жұмыс істеді. Күні кешеге дейін 3 миллионнан астам көлік пен 5 миллион жолаушы тексерілген. Азық түлік тасымалдайтын көліктер жасыл дәліз арқылы өтті. Карантин кезінде 52 мыңнан астам полиция қызметкері мен медицина маманы күндіз-түні кезекшілік атқарды. Одан бөлек карантинге жабылған нысандарды күзетуге жұмылдырылды. Ұлттық ұлан сарбаздары қоғамдық орындардағы тәртіпті қадағалады. Айта кетейік, тосқауыл бекеттері алынғанмен жолаушылар тасымалдайтын қалааралық автобустар 5-ші маусымнан бастап жүреді. Жолаушылар санитарлық ережелерді қатаң сақтауы тиіс, міндетті түрде бетперде тағу керек. Қалааралық қатынас қалыпқа келгенмен кей өңірде эпидемиологиялық ахуалға байланысты карантин талабы сақталады. Осыны ашқан жақсы болды. Бәріміз қуанып қалдық осы ашқанына. Халыққа жұмыс болады болды, ары бері көкшетаудан келіп кетіп тіршілігін жасаймыз енді. Алматы периметрінде тұрған 27 блок бекеттің барлығы алынды. 31 мамырдан 1 маусымға қарған түннен бастап, қалаға емін еркін кіріп шығуға болады. Түні бойы 12 эвакуатор қала шетіндегі барлық бетон кедергілерді жинап шықты. Блок бекеттер 19 наурыздан бастап, 2,5 айға жоқ жұмыс істеді. Полиция департаменті баспасөз қызметінің хабарлауынша, олардан тәулігіне 10 мыңнан астам адам өтіп тұрған. Бүгін Алматыдағы Алтын Орда базарында иін тірескен адам мен көлік нөпірі болған жоқ. Ашық жақсы болды. Ой, ойлай едім, бүгінде пробка болады шығар деп болған жоқ. Вообще тұрған жоқ. Ата 2 сағат, 3 сағат тұр жүр. Қуаныштыз ба? Конечно. Бірақ енді санитарлық талапты сақтау керек емес пе? Обязательно, обязательно. Маска бар дейсіз ғой? Маска бар. Жалпы осы уақыт аралығында төтенше жағдай ережесін бұзған 2000-нан астам фактор келген, олардың 3-тен 1-і блок бекеттерде болған. Құқық бұзушылар әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Айта кетейік, блок бекеттер алынғанымен барлық санитарлық талап сақталады. Басқа бекеттерде де түнімен біз бүткіл жаңа блок бекеттерінің бәрін алып тастадық. Көлік легі жақсы жүріп жатыр, кептеліс жерде жоқ. Азаматтар кіріп шығып жатыр. Төтенше жағдай кезінде білесіздер, жаңағы қорғаныс министрлігі болды, басқа да қызмет саласынан көп азаматтар болды. Күнделікті 3000-нен астам азамат осы блок бекеттеріне түсетін. Ал солтүстік Қазақстан облысында спорттық және мәдени нысандар ашылды, бірақ әзірге көрерменсіз. Өңірде тағы қандай карантиндік жеңілдіктер жасалды? Бұл туралы бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұрған әріптесім Айдарбек Айтмұхамбетұлы айтберге дайын. Айдарбек, қайырлы күні, сонымен қандай нысандар жұмыс істей бастады? Қайырлы күн, Мақпал, армағайын. Е, бүгінен бастап солтүстік Қазақстан облысына емін еркін келіп кетуге болады. Кеше барлық блокпосттар алынып тасталды. Тек Ресей елімен шекаралас Мағжан Жұмабаев, Мамлют және де Уәлиханов аудандарындағы 3 бекет қалып отыр. Сонымен облыстың бас санитариялық дәрігерінің қаулысы бойынша спорттық және мәдени нысандар ашылды. Және де қосымша білім беру орталықтарда іске қосылды. Олардың саны 73, бұл мектепке дейінгі дайындық, ән, би, күй, сурет салу секілді үйірмелер. Балалар мен мұғалімдер санитарлық талаптарды қатаң сақтауы тиіс. Ол міндетті түрде маска кию және де қол жуу. Сыныптар дағы жарасыздану жұмыстары күніне бірнеше рет жүргізілетін болады, дейді мамандар. Санитарлық нормалар сақталған, балалардың саны шектеулі. Балаларда бүгін қуанып келіп жатыр, өйткені балалар үшін де қуаныш, мереке, балалар күні бүгін. Және де біз өте қуаныштымыз, өйткені жұмыс басталды, балаларды сағындық. Тағы да облыс бойынша бүгінен бастап құрылыс және де көлік, сонымен қатар киім-кешек базарлары шектеусіз жұмыс істейтін болады. Ал кинотеатр, балалардың ойын алаңдары және де тамақтану орындары әзірге жабық тұрады. Балалар күні
Аттракциондар да ашылды, бір шектеу 100 адамнан артық кіруге болмайды. Кіреберісте дене қызуы тексерілет, ал маскалар тегін таратылады. Демалыс орны таңғы 10-нан кешкі 10-ға дейін жұмыс дейді. Бұл босаң суға болады деген сөз емес. Өйткені кеше ғана солтүстік Қазақстан облысында тағы да 5 адамнан коронавирус анықталды. Олардың дені Ресей елінен жұмыс деп келген жерлестеріміз. Қазір олар дәрігерлердің қарауында ауруханада жатыр. Мендегі бар ақпарат осы. Мақпал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Айдарбек. Петропавлдан бізбен бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы. Елордада 12 бағыт бойынша қоғамдық көліктер қозғалысы өзгерді. Бұл жөнде салаға жауапты оператор әлеуметтік желідегі парақшасында жариялаған. Жаңа кестемен сол жерден танысуға болады. Басы себеп қаланың бірнеше бөлігінде жүріп жатқан жол жөндеу жұмыстары. Әсіресе Қонаев, Достық, Бөгенбай, Батыр және Әл-Фараби көшелерінде қазірдің өзінде қозғалыс шектелген. Айта кетейік, бүгіннен бастап қала маңындағы елді мекендерге қатынайтын автобустар да жолға шығады. Олар таңғы 6 бастап кешкі 10-ға дейін қызмет көрсетеді. Жүргізушілер мен жолаушылар барлық санитарлық талапты сақтауға міндетті. Бақылау бекеттері ашылып, пойыздар қатынай бастағанмен қауіп сейілді деп айтуға келмейді. Өткен тәулікте тағы 450 адамнан коронавирус анықталды. Осылайша індет жұқтырғандар саны 11308-ге жетті. 5404 адам жазылып шықты. Өкінішке орай қауіпті дерттен 41 науқас көз жұмды. Англияда бүгіннен бастап карантиндік шаралар жеңілдетіледі. Осының аясында далада 6 адамға дейін жиналуға рұқсат беріліп, бастауыш мектептерде сабақ басталады. Бірақ ғалымдар мен кәсіподақ ұйым өкілдері бұл пандемияның екінші толқынына келуі мүмкін деп дабыл қағып отыр. Айта кету керек, елде соңғы тәулікте коронавирустан қайтыс болғандар саны 113 адамға көбейіп 38500-ге жетті. Лондондық тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы сабақтайды. Риджинс – Лондонның басты корольдік бақтарының бірі. Ұлыбритания астанасы тұрғындары мен қонақтарының сүйікті демалыс орны. Туристер жоқтың қасы, бірақ жергілікті халықтың қарасы көп. Бүгіннен бастап оларға шағын топтар болып тазауада туған туыстарымен және достарымен жиналуға рұқсат етіліп отыр. Алайда үкімет жанындағы ғылыми кеңестің мүшелері, қоғамдық және саяси күштердің өкілдері карантиндік шараларды жеңілдету мерзімінен бұрын жасалған қадам деп отыр. Олардың пікірінше алдымен жақында қабылданған тестілеу және қадағалау бағдарламасы өз жемісін беруі керек. Ұлттық статистика басқармасының мәліметтерінше бүгінде тек Англияның өзінде күніне 8000-ға жуық науқас тіркеледі. Үкімет аздап асығыстық танытып жатқан сияқты. Біз бұған өте сақтықпен келуіміз керек. Мәселені байыппен шешуіміз қажет. Мені осы мазалайды. Бірақ үкіметтегілер басқа ғалымдардың зерттеулеріне сүйеніп отырғандарын айтады. Және халықты қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауға шақырады. Ұлыбритания үкіметінің консультативті органы құрамына 50-ден астам ғалым кіреді. Олардың пікірлері әр алуан. Үкімет басым көпшілігінің пікіріне құлақ асады. Карантиндік шараларды жеңілдету арқылы тәуекелге бел буып отырғанымыз рас. Сондықтан біз өте абай болуымыз керек. Британия экономикасы өз кезегінде пандемия тудырған экономикалық дағдарыстан шығып келе жатқандай. Өйткені үкімет бизнес пен әлеуметтік өмірді бақылауда ұстауды кезең-кезеңмен тоқтатып келеді. Бірақ Англияның ұлттық банкі 2-90-да ішкі жалпы өнім деңгейі 25%-ке қысқаруы мүмкін екендігін ескертеді. Сөйтіп мемлекеттің соңғы 3 ғасырда болмаған ең ауыр экономикалық дағдарысқа ұшырауы ғажап емес. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Испания премьер-министрі Педро Санчес коронавирусқа байланысы енгізілген төтенше жағдайды маусымның 21-не дейін созуды сұрады. Оның айтуынша, бұл елдегі карантинді соңғы рет ұзарту шарасы болмақ. Осы мерзімнен кейін билік азаматтардың еркін жүріп тұруына рұқсат беруді жоспарлап отыр. Себебі елде дертті жұқтырғандар мен қайтыс болғандар көрсеткіші едәуір төмендеген. Айта кетсек, Испанияда коронавирустың таралуына байланысты төтенше жағдай наурыздың 14-ті күні енгізілген еді.
Ал Бельгияда балабақшалар мен ойын алаңдары ашылды. Маусымның 8-нен бастап бастауыш сынып оқушылары мектепке оралады. Басты шарт тәрбиешілер бүлдіршіндердің әлеуметтік арақашықтықты сақтауын қадағалауы тиіс. Еске сала кетейік, Бельгияда 12 жасқа дейінгі балалардың медициналық маска тақпауына рұқсат етілген. Бастауыш сыныптарда оқушылардың саны 10-нан аспауы тиіс. Және әрбір шәкірттің орны 4 шаршы метрден кем болмауы қажет. Ал Түркияда коронавирусқа байланысты балалардың сыртқа шығуына тыйым салынған. 18 жасқа дейінгі жасөспірімдер аптасына 2 рет қана үйіне жақын жердегі саябаққа баралады. Сондай-ақ елде бүгіннен бастап балабақшалардың жұмысы қайта жанданды. Осыған байланысты балабақшаға баратын балғындарға ғана сыртқа шығуға рұқсат. Ереже бұзғандардың ата-аналары айыппұл төлейді. Қалыпты өмірге қайта оралып жатқан елдердің бірі Сауд Арабиясында ішкі әуе рейстері жанданды. Әзірге ұшақтар тек елдің 13 әуежайында ғана ұшып қона алады. Осылайша карантин режимі кезең-кезеңмен жеңілдеп жатыр. Дүкендер мен сән салондары, сонымен қатар қоғамдық тамақтану орындары да жұмысын қайта бастады. Меккеден басқа өңірлердегі мешіттерде ашылды. Айта кетсек, пандемия басталғалы Сауд Арабиясында 85 мыңнан астам адам дертке шалдыққан, 503 науқас қауіпті вирустан қайтыс болды. Өзбекстанда туристік маусым басталды. Ел билігі әзірге ішкі туризмді жандандырып жатыр. Эпидемиологиялық ахуал тұрақтанған аймақтарда туроператорлар, турагенттіктер, мейрамханалар мен мәдени орталықтардың жұмыстары қалпына келді. Олардың қызметі санитарлық талаптарға сай жүргізіледі. Сондай-ақ шетелдік туристерді кезең-кезеңмен қабылдауға дайындық жүріп жатыр. Ол үшін эпидемиологиялық жағдайы тұрақты елдердің тізімін құрап, туристік байланысты қалпына келтіру жоспарланған. Предусматривается целый пакет мер. Біздің елде демалуды жоспарлаған туристерді ынталандыру үшін үкімет біраз жеңілдіктер жасады. Мәселен, демалушылардың әуе және теміржол билеттерінің құнын субсидиялау көзделіп отыр. Атап айтқанда, билет бағасының 30%-ын қайтарамыз. Бірақ ол үшін Өзбекстанға келетін азаматтар 10 адамнан кем емес туристік топ болуы тиіс. Әрі мұнда олар 5 күннен артық түнеуі шарт. Парижде әйгілі Нотр-Дам-де-Пари шіркеуінің алаңы алапат өрттен кейін қайта ашылды. Бұл туралы қала мэрі өзінің твиттердегі парақшасында хабарлады. Енді шаһар тұрғындары мен келген қонақтар шіркеудің әсемдігін қайта тамашалай алады. Естеріңізге салайық, өткен жылдың сәуірінде 850 жылдық тарихы бар ғимаратта алапат өрт шығып, едәуір зақымданған болатын. Ел президенті Эммануэль Макрон ғимарат 5 жылдың ішінде толық қалпына келеді деп уәде еткен еді. Пандемия кесірінен жөнді жұмыстары бәсеңдегенмен жергілікті билік әзірге шіркеудің алаңын ашуды жөн көрді. Қобалжып тұрмын, осы сәтті көп күттік, үміттің оты жағылды десем болады. Шіркеу алаңының ашылғанына өте қуаныштымын. Ақшытың көптеген ірі қалаларындағы жаппай тәртіпсіздіктің басылар түрі жоқ. Наразылық акция елдің 20-дан астам штатына лезде тарады. Наразы жұрты афроамерикалығы Жорджы Флойдтың өліміне қатысы істе әділдікті талап етуде. Ереуіл тәртіп сақшыларымен қақтығысқа ұласып кетті. Тәртіпсіздік орнаған жерлердің астан кестеңі шықты. Наразылар жолдағының бәрін жайпап, қиратып жатыр. Сауда орталықтары мен кеңселер өртенген. Толқулардың салдарынан өткен түнде 30 тәртіп сақшысы жарақат алып ауруханаға түсті. Қамауға алынғандар да бар. Айта кетейік, Миннеаполис қаласында басталған ереуілдерге полицияның Жорж Флойдты тұтқындау кезінде көрсеткен қатыгездігі себеп. 47 жастағы афроамерикалық полицейдің қолынан қайтыс болды. Оқиғаға қатысқан 4 тәртіп сақшысының біреуі тұтқындалып, қалған үшеуі қызметінен босатылды. Мен қара нәсілдімін, сондықтан көшеге шығуға қорықпаймын. Бірақ өзгелерге сыртқа шығуға қауіпті. Наразы халық әділдікті талап етіп отыр. Бастапқыда ереуіл бейбіт өткен еді. Ал енді олардың арасында қирату, тонау фактілері жиі тіркеліп жатыр. Қара нәсілділер мен тәртіп сақшыларының арасындағы текетірес ушығып барады.
Қазір Ақштың 40-тан астам қаласында коменданттық сағат енгізілді. Оның ішінде Лос-Анджелес, Филадельфия мен Миннеаполиста бар. Бірақ халық биліктің талабына құлақ асқысы жоқ. Кейбіреулері қаруланып көшеге шығып жатыр. Миннеаполис билігі өңірге ұлттық гвардия сарбаздарын тартуда. Бұндай жағдай екінші дүниежүзілік соғыс кезінен бері болмаған. Өзгеде ақпараттар жөнінде мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев балаларды бүгінгі мерекесімен құттықтады. Президент жылы лебізін Твиттер парақшасы арқылы білдірді. Барша қазақстандықтарды балаларды қорғаудың халықаралық күнімен құттықтаймын. Бұл өскелең ұрпақтың амандығына, денсаулығы мен қауіпсіздігіне аға буын жауапты екенін еске салатын мереке. Еліміздегі әр бала мейірімге бөленіп, балалық шағын бақытты әрі қызықты өткізуге қақылы, деп жазды Қасым Жомарт Тоқаев. Еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев та балаларды қорғау күнімен құттықтады. Мәтін елбасы баспасөз қызметінің Инстаграм парақшасында жарияланды. Нұрсұлтан Назарбаев отбасында бақ береке, қауіпсіздік пен баспананың болуын тұрақтылыққа балады. Өмір бақыты әке, ана болу, ата-аналардың денсаулығы және балалардың шаттығы деді. Жастардың ел болашағы екенінде елбасы қоса жазды. Биыл елімізде бірінші сыныпқа баратын бүлдіршіндердің құжаттары онлайн қабылданады. Бүгіне бастап ата-аналар egov.kz сайтына тіркеліп, білім бөлімінде өтініш қалдыруы қажет. Сондай-ақ, басқа мектепке ауысу туралы өтініш және балабақшаға тіркелуде онлайн жүзеге асырылады. Мамандардың айтуынша, 17 тамызда ел аумағындағы барлық білім мекемесінде дайындық курстары басталады. Оған мектепке дейінгі дайындықтан өтпеген балалар тіркелуге құқылы. Бүгін балаларға арналған барлық мерекелік шара онлайн өтеді. Елордадағы білім беру мекемелері арнайы бағдарлама жасаған. Интернет байқаулар, шығармашылық акциялар мен челленджер ұйымдастырылады. Жалпы балғындарға арналған 65 іс шара өтеді деп жоспарланған қалалық білім басқармасының әлеуметтік желідегі парақшасында күні бойы тікелей эфир болады. Балалар психологы, ювеналды полиция өкілдері мен заңгерлер ата-аналардың сауалдарына жауап береді. Естеріңізге сала кетейік, елордадағы Арбатта балмұздақ фестивалі өткен болатын. Биыл мұндай шаралар болмаса да, тағдыры қиын балалар назардан тыс қалмайды. Сол Астана балалар қалашығында мерекелік құттықтау шарасы өтеді. Программа воспитанника. Қалашықта тұрып жатқан тәрбиеленушілерге арналған концерт ұйымдастырылады. Гүлдердің қарбаласы деген тақырыпта шығармашылық байқау өтеді. Онда гүлмен әрленген костюмдер көрсетіледі. Флористік өнердің қыр-сыры туралы айтамыз. Зияткерлер арасында конкурс болады. Балдырғандар асфальт бетіне сурет салады. Фотосессия өткіземіз. Балаларға арнап тәтті сыйлық алдық. Өкінішке қарай биылғы шараға қонақтар келмейді. Қарағанды өңірінің волонтерлері балаларды қорғау күніне орай облыстағы 40 ауланы қалпына келтірді. Осыдан шамамен 30-40 жыл бұрын салынған ойын алаңдары бүгінде әбден тозған. Белсенді жастар қираған әткеншектерді жөндеп сырлап шықты. Сонымен қатар сенбілік өткізіп қоқыстан аршыды. Ал балақайлар балмұздақ жеп мәре сәре болды. Бұл күні волонтерлер демеушілердің көмегімен 1200 дана тәтті үлестірді. Балалар күніне өте үлкен жақсы, керемет сыйлық сыйлап отыр. Осыған бәріміз қуаныштымыз. Балаларымыздың барлығына тегін балмұздақ таратып отыр. Бұл өте бір жақсы қадам деп ойлаймын. Бұқаралық спорт баршаға. Қостанай облысында биыл 14 спорт нысаны жаңа кейіпке енеді. Сонымен қатар екі ауданда дене шынықтыру сауықтыру орталығы бой көтереді. Бұл мақсатқа республикалық бюджеттен 1,5 миллиард теңгеден астам қаржы бағытталады. Өңірде халыққа спорт түрлерінің қолжетімділігін нығайту мақсаты тұр. Араға тұры 35 жыл салып Қамыстауданы облыстық спартакиада ойындарымен қайта қауышудың алдында тұр. 1996 жылы дәл осы жерде тұңғыш аймақтық кіші олимпиада ойындарының алауы тұтанған. Қазір мұнда құрылыс жұмыстары қызып тұр. Нысанда спорттың 10-нан аса түрінен бәсеке көрігі қызады.
Юнус стадионын қалпына келтіру жұмыстары сәуір айында басталған. Қазір ескі футбол алаңы атымен жоқ. Орнына қиыршықтас құйылып, ұзаққа шыдайтын заманауи жасанды шөп төселіп, жаңа трибунаның да қаңқасы қаланған. Орындықтар санын 2,5 мыңға ұлғайту көзделген. 1985 жылдан бері стадион бір рет жөндеу көрді. Оның өзінде ағымдағы жұмыстар болатын. Енді биыл 540 миллион теңге бөлінді. Қаражат нысанды толығымен жаңартуға жетеді. Стадионның жүгіру жолағында бірнеше ойын алаңында тартан жабындысы пайда болады. Тұрғындарға жазда баскетбол, волейбол сияқты басқа спорт түрлері қолжетімді болса, қыста хоккей ойнауға мүмкіндік бар. Данный объект будет уже. Нысан тамыз айының ортасында пайдалануға беріледі. Сол кезден бастап аудан тұрғындары қалаған уақытында осында келе алады. Барлық отбасы мүшелеріне спортпен шұғылдануға жағдай жасалады. Облыс бойынша қазір 35 стадион және 44 спорт кешені бар. Нысандардың 35% жөндеуді талап етеді. Жаңадан тағы 3 кешен бой көтермек. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасымен 12 спорт нысаны жөнделеді. Оның екеуіне күрделі жаңартудан өтеді. Ал ауыл ел бесігі бойынша Қамысты және Алтынсарин ауданының орталық стадиондары қалпына келтіріледі. Бөлінген қаржы көлемі 1 миллиард теңгеге жуықтайды. Облыс бұқаралық спортты мықтап дамытуды мақсат етпек. Қазір 282 мың тұрғын салауат өмір салтын ұстанады. Бұл облыс халқының 32%-не тең. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.